Сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Жұлдызай Тока Орг. Бүгін бізде «Игра в кальмара» болатын болады. Бұл бірінші серия немесе толық серия болуы мүмкін. Менің арнама тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Енді «Бала күтушінің» екінші сериясы шықпайтын болды. Біз көп созбай бастайық. Өлә, мен қайда жердемін? Мына жер қорқынышты, адам көп. Ей, сен кімсің? Мыналар кім? Біз қаяқтамыз? Мен білмеймін. Мен де қазір осы жерден тұрып, не болып жатыр деп қарап тұрмын. Мыналар әлі тұрмапты. Ай, ей, сендер кімсіңдер? Біз қазір ғана өзіміз осы жерден оянып келдік. Мен қай жердемін? Менің ақшаларым тұр еді ғой жанымда. Қаяқта ол ақшаларым? Сіз негізі басқа жердесіз, ақшаларыңыз үйіңізде тұрған шығар. Ей, бопты. Ей, біз қайдамыз? А, біз де қазір түсінбей тұрық. Ей, мама, мен қайдамын? Не қылды мама деп тұрып? Ой, кешіріңдер. Мә, қандай жер мынау? Күшті жер ғой. Шырағым, ау, апа, біз қай жердеміз? Білмеймін, апа, мен де түсінбей тұрмын. Қызым ау, сен бір жерге әкеліп тастаған жоқсың ба мені? Жоқ, бәріміз осы жердеміз. Өлә, а, біз қай жердеміз? Өлә, біз қай жердеміз? Е, біз қай жердеміз? Бәрі жиналып болдық қой. Есік ашылмайды. Бізді бір бөлмеге қамап тастаған жоқ па? Сендер «Игра в кальмараның» ойынына қош келдіңдер. Мынау кім? «Игра в кальмара»? Ондай ойын бар ма, не? Вообще естіп те көрмеппін. Тынышталыңыздар, тынышталыңыздар. Бұл ойын жаңадан шыққан. Бұл ойында өлім мен жеңіске келеді. Жоқ, жоқ, мен қатыспаймын өлім болса. Жоқ, мен қатыспаймын, қатыспаймын. Сіздердің өйстіп қатыспайтындарыңызды білдім. Сол үшін мен сіздерді, сіздер кедейсіздер, білемін. Сіз қайдан білесіз? Мен бәрін білемін. Сондықтан сіздерге 100 миллион береміз. Мен келсем, мен келсем. Ақша керек маған да. Жоқ, біз қатыспаймыз. Жоқ, қатыспаймыз. Онда көбісіңіз қатыспасаңыздар, ақшалар теңнен бөлініп кетеді. Жоқ, қатысайық та, е, қатысайық. А, жарайды, сіздер ұйықтап болған шығарсыздар. Сіздерді әдепсіздіктен алып кеттім, кешірім сұраймын. Сіздер бірінші ойынға жүру, баруларыңыз керек. Жарайды, жарайды, жүріп кеттік. Сіздер жасыл мен қызыл туралы ойынға келдіңіздер. Бұл ойында сіздер мына қуыршақ артқа қарағанда сіздер жүруіңіз керек. Бұл ән айтады. Ал алға қарасаңыздар, тоқтап қалуыңыз керектер. Бұл ойында шарттар бұзсаңыздар, өлімге әкелуі мүмкін. Ну, өтіп көреміз. Онда сіздерге сәттілік. Ойын басталды. Сіздерге айтпақшы, айтып қояйын, 5 минут уақыт беріледі. 고구마 꽃이 피었습니다. Бәрі дұрыс. 고구마 꽃이 피었습니다. Бір адам ойынды құртты. Ойын шарты бұзылды. Ойын жалғасады. Кокома кочи пиасамита. Бәрі түгел. Кокома кочи пиасамита. Бәрі түгел. Кокома кочи пиа. Қуыршақты өшіріңдер. Ойын аяқталды. Бәріңіз ұттыңыздар, тек бір адам ғана минус болды. Орындарыңызға барыңыздар, жүріңіздер. Не деген қорқынышты ойын. Сіздерге сәттілік қайтсын тілеймін. Келесі ертеңгі ойынға сәттілік тілеймін. Қызым, болды, жыламашы. Әже, бұл жерден қорқамын. Сізден айырылып қалам ба деп. Жоқ, жоқ, мен мықтымын. Ха-ха, сізді мықты дей ма? Ха-ха. Болды, қойыңдар сай, бұл ойын жай ойын емес, көрдіңдер ғой жаңа ғана. Азанда ғана сөйлескен адам қазір біздің жанымызда жоқ. Бізге бәрібір, бәрібір біз ұтамыз. 100 миллионды мен алам. Мен алам, мен алам. Шуламаңыздар, қазір бәріңізді атып тастаймын. Қазір бәріміз орнымызға жатып жатырық. Тез жата қалыңыздар. Мен қайда жатамын? Қазір төсек дайындап беремін. Мынаған жат. Жарайды. Келесі күн. Тұрыңдар, тұрыңдар. Тұр, тұр, тұр. Келесі ойынға. Келесі ойын печенье ойыны. Бәрін қатарға тұрып қалыңдар. Түсіндер ма? Қазір үш-үшке бөлініп болсаңыздар, әрқайсыңызға печенье беремін. Қасыңызда тұрған пышақтармен соны тіліп өтуіңіз керек. Өтпесеңіздер, бірінші ойындағыдай бірінші адаммен қасына қоштасып барасыңдар. Сонда ұтсақ, келесі ойынға бара аламыз ба? Иә. Ал, бәріңізге печенье таратып берейін. Достар, осымен Игра в кальмараның бірінші сериясы аяқталды. Бұл екіге бөлінетін болды. Сау болыңыздар.